Әркімнің пікірі өзінде қалсын. Алматы көшелері қардан тазаланбай жатыр деген журналистке қала әкімі Ерболат Досаев осылай жауап берді. Апта басталғалы Алматы қалың қар жауып, кейбір көшелер дұрыс тазаланбай ағылпа тау болып әлі үйіліп жатыр. Кей аудандарда ішкі жолдар мен тротуарларды сол күйі аршылмаған. Тұрғындар тарапынан осындай шағымның көбейгенін айтқан журналист Ерболат Досаевқа жақпай қалды. Техника мен жұмысшылар дамылсыз жұмыс істеп, бір түнде 10 мың текше метрден астам қар шығарылды, деді қала әкімі тұрғындармен бүгінгі кездесуінде. Давайте оставим свое мнение. Әркімнің пікірі өзінде қалсын. Қар тазаланбай жатыр, әкімдік жұмыс жасамайды деп айтудың керек жоқ. Кеше жауған 27 сантиметрлік қар тазаладық. Тротуар, аялдама, жаяу жүргіншілер жолдарда тазаланды. Мен өзім аралап бәрін көріп жүрмін. Әрине, кептеліс кезінде қозғалыс қиындамас үшін техника жұмыс істемейді. Ал былай бір түнде қаладан 10 мың текше метрден астам қар шығарылды.